Эфирде республикалық радиодың оғай бөлігім. Күн яқшы болсын бәлі елдасылар. Заман сөйле 12 сәт 10 тақиқа. Басылайымыз «Бізім юртта» деп аталған радио беруімізді. Белгілі ноғай язушымыз эмпоэті Суын Имам Мәлен ұлы Капаев литератураға 40-шы жылдардың соңында келген. Суын Капаевтың атыман ноғай литературасында лирикалық прозадың өсуі байланысы деп айтпаға керек. Ол ноғай литературасын баслаушылардың бірісі болып саналадым. Суын Капаев Қарашай Шеркеш Республикасының Адыхабел районының Еркін Юрт ауылында 1927 жылда туған литературалық ісін 1948 жыл ятлау язудан басталған. Оның бірінші өту прозасы 1957 жыл баспадан шыққан. Суын Капаев онлаған жылдан артық литературада етімісілі кепте құлық етеді. Суын Капаевтың язушылық диапазоны айлақ кең. Оның «Елі ел», «Бекболат», «Ескі үйдің соңы», «Толқының толы таза су», «Юсан тандыр», Қазғұлақтың қартлары басқалары кітаплар халқымыздың арасында икон сыйман пайдаландылар. Суын Капаев литературада байытуға ісі үшін сый белгісі орденімен сауғаланған. Ол Дагестан Республикасының культурасын ат қазанған құлықшысы деген сыйлы атты алмаға үлгірген. Суын Капаевтың көплеген ятлауларына белгілі композиторлар ерлар язбаға үлгіргенлер. Асөле болса бәлі елдасылар, оның 65 жылдық мерекесіне бағысланған радио беруімізден бір үзікті тыңламаға шақырамыз. Әр әдемді бұй ашауға өз бақтысыман енеді. Әр әдемнің бірігуді ұсаман яшау елі сырағасы бар. Суын Капаевты Алла ноғайларға ол халықтың намысы ақ ниеті болсын деп еберген боларта. Неге үйтіп айтамын? Яшауында шайыр ем язушы, халқымын бірге оның еңде қиын елларынды сынаған, ең икон қуанышларында бөлгін. Өкінішкі Суын ағай туғанынан алып, бізім халықтың бақтысында сүйініштен ісі қайғылар айлақта көп болғандар. Ама бұ әдем дүнияға сүйін деген ярық атпан келген. Ем өз халқына сүйініш әкелер үшін сау яшау бойы шалысып, шолпа түсіп үйреді. Шүкір ол затты аңлағанлар ноғай халқы арасында аңламағанлардан, яды аңлама сүймеулерден көлім боладылар. Ем бүкінлерді, бәрі язушыдың яратушылығын сүйген ем сыйлаған әдемлер бізге қосылып, оға яша Суын ағай, өмірің ұзақ болсын, өнерінің нұры сөнмесін, язғаның өмірлерге қалсын деп айтадылар. Суын Капаев қиын қайғылы елларда туған. Ем оның бақтысы ноғай халқтың бақтысынан айырлысыз. Ол Қобанның яғасында туған болса да, қараноғайман күмі, аштарханман сулақ, оны өзінің алал ұлы деп санайдылар, ем сыйлайдылар. Әші сыйлағандай да бар. Ноғайлар яшаған ерлерде, оның болмаған, көрмеген, халқпан сөйлемеген мүйісі қалмаған. Ем бүгінгі ауыр вақытларда да, ол бір ерінде тұрмайды. Халқы яшаған ерді, шөлді айланып, адаған сасқан ноғайды дініне, тіліне, әдет елна, едаплыққа қайтарма бәрі күшін салады. Өзі барып сөйлегені аз болып, язған затларыман ноғай халқтың есіне мұтылып қалған тарихын салады. Ноғайлардың көңілінде
юрогунды, миллетлик сезимлерді, үктемлікті яғдан индреді. Бұ істі Суын Капаев язушылық пен кәршегіп басылғанан алып тоқтаусыз жүргізді. Ем оның алдында қайдай ораулықлар, қайдай шырмаулар болса да, ісін тоқтатпады, қолын суытпады, юрогунды ашуын тұтпады. Ноғай тарихында Суын Капаев еште еңді ярық, ашық адемлердің бірісі. Ол басқалардай болып, ернен қозғалмай, халқа ақыл үйретпеді. Өзінің бай әлімет тілімен, тыншсыз юрогымен, ярық көзлерімен ноғайына барады. Ем оның айтқан сөзін, дауазын, юрогынды сақламаған ноғай аз болар. Язушыдың яшау елі, бірде еңіл болмайды. Еңіл елі язушы шынты зейінлі зат өмірінді язбайық. Өзінің еткен затлары ақынды Суын ағай көп хабарлама сүймейді. Ама біз ол ісілер ақынды ескермей тиісліміз. Ол бізім боршымыз. Қауға ем қауғадан соңғы еларды Суын Капаев өзінің язушылық елін басылады. Ол заманда Ноғай газет Адейхабли районында шығатан еді. Мұнда құлық етіп басылғаннан соң 1954 жылда Капаевты Ленин елінің редакторы етіп беркіттілер. Сосы елардан алып, Суын ағай Ноғай газетті областьке көшіріп, оны область газеті ету үшін көп күресті. Бұ іс еңіл туылады. Недесі төгірікті әдемлер, 10,000 ноғайға не область газеті керек? Ол күлкілі зат деп қышқырдылар, селекке еттілер. Ама Суын Капаев бір заманда да ноғайлардың 10,000 туыл екен. Олар ер-ерге шашырап яшағанын ұмытпаған. Ем газетті тек қобан бойында ерлескен бір кесек ноғай үшін туыл, шөлді шашыраған халқы үшін областьке көшірген. Мұнда оны областьтің тысына яйма еңіл болар деп. Ол зат үшін Москваға хатлар ызылызынан язып, Ставрополь крайкомының бюросында нешегері өз ойын яқлап, өзіндікін еттірді. 1956 жылды Ленин елі газеті Черкесікті шығып басылады. 50-ші жылларда крайдың Ашқұлақ ем қоясыл районларында, ол заманда онда екі район еді, сөлі болса бір Нефтекум районы. Ноғайлар өз тілдерінде оқымай таныларын, оларда не газет, не радио жоқ екенін естіп, Капаев кәрі етіп сол районларға барды. Қолымнан келсе бір көмек өтейім, белгі бір игілік болар деген мұратпан. Бас деп қоясыл районына жол алды. Мұнда яшаған ноғайлардың осал әлін көріп, ерогі ер таппады. Басылып қалған халық, ноғайша оқу жоқ, ембіреуге де олзат керекті ол. Райкомның бірінші секретарі болып, Инегов апызаттар деген құмық яс құлық ететен еді. Өтіргі неден керек, ол менім халқым үшін яным қиланып ергенімді түсінді, көмек өтті. Райкомның бюросында районда шығатан газеттің бір бетін ноғайша етпе тоқта салынды. Ізлеп тауып, ол заманда яс Оспан Нұрзалиевті редактор еттік. Ол сөйледі Нефтекумда тұрады. Школаларды ноғайша оқытпа деп тоқтастылар, деп ескереді Суын ағай. Ол әрбір ауылға барып, школаларды оқытушылармен жолығысты, сөйлесті. Ем қуанышы көкірігіне сыймай, Ашқұлақ районына жолданды. Ама сүйінгені ерте болыпты. Ашқұлақ районында бірінші секретар болып, Багамазов деп орыс кісі істейтін еді. Ол Капаевты елі елігіп, әші бөбек керекілі іс, етерміз деп, ярдам еткенсіп, өзі язушыдың артынан крайкомға тез болып хат язған. Міні мұнадай әдем басқа ерден келіп, халықты түз елінан састырады, ол мүлетші деп. Соң асығысылы ауыларда ейінлар озғарып, бір 5-6 ноғайға қол бастырып, әдемлер өзлері ноғайша оқыма сүймейділер деп, Енлардың протоколларын крайкомға иберген. Ол заманда Хрущев 20 елдің ішінде коммунизм түземіндіп, көп халқыларды туған тілерінен айырған.
Сол мен ноғайлар ішінде юрген заманды, крайкомға хат келген екен та, мүлет тілерін йоғ етіп, бәр школларды тек орыс тілде оқытпа деп. Біз оны білмеймізді, Бағамасов болса білген, ем заманды, менім шауып юргенімді йоғарға еткерген, дейді Сөйін ағай. Капаев болса шөлді ноғайлардың осал әлі рақынды, крайкомға хат, соң ноғай газетіне мақала язады. Бұл затлардан соң язушыды мүлетші, националист деп шүшілөділер. Ем бұл шүшілөуді тек басқа халқылардың әдемлері туыл, газетті бірге құлық өткен әдемлердің ішінде оның басын алма сүйгінлерді табылдылар. Капаевті йоғарға тартқышыланыларын көріп, өз яғынан біреуі оның икон атасы әпенді болған, өз атасы болса кулак деп яздылар. Басқа біреу ол мені ісілеп тұрған ерімді соққан, мен оны сүтке беремін деп бақырды. Сөйтіп язушыды шүшкір тарттылар, партиядан да құлықтан да шығардылар. Ол 1959 жылдың язылығы еді. Дөрт кішкей баламын Сөйін Капаев құлықсыз қалды. Ама оның еткен ісілерін юқта яшағанлар көргісі келмеселерді, қарана қойда әдемлер оның еткеніне бек йоғары мәні береті анеділер. Сау болсынар қарана қойлар. Ол заманда маға икон ярдам еттілер. Өзлеріні шақырып Махачкаладан құлық таптылар, дейді Сөйін ағай. Сатқыншы, күнлеуден күйген әдемлердің бір әдетлері бар. Олар бір замансыз басларын көтірмейділер. Өз халқына яқшылық етейім деп тұрған әдемді, бас деп басқа халқылардың әдемлері сүймейділер. Не десе, әр кімде өзіне тартады. Мені сол заманда оларға яқласып, сатқыншыларды өз халқының ішінен табыладылар. Оңайлы шақты ізлеп, сақлап тұрып, оларын ебереділер. Ондай әдемлер әдетінші кәріп, зегейсізлер боладылар, деген тоқтасқа келді Капаев. Ем яшау бойы бірде ол әдемлердің көзіне түртпеді. Үшін алмады. Язушылық кәрін көрген елдердің ішінде Сөйін Капаев көплігін ятлаулар, ем қара сөзбен язылған ентіқлар шықтылар. Ама әр мақаласы газеттің бетлерінде ой тудырып, әдемнің намысын қозғайды. Язушыдың яратушылығына толы тиісілі белгі берген критика кітаплер, монографиялар әлі де бізде шықпаңлар. Өкінішкі оның ақынды ашықлап, әр яқтанды яратушылығын тергеп язайық әдем табылмаған. Критиклеріміз депті олтырғанлар бүгінгі дүйім үндемейділер. Ама сенім бар, шайырдың ятлауларына да, қара сөзбен язылған романларына, повестлеріне, ескерулеріне, келекті әдемдер әлі де не шегере қайтарлар. Не десе, ондай бай өнершілік тергелмей қалмайды. Әр язушыдың өзінің өнершілік сыры бар. Не де екен Сөйін Капаевтың сыры деп, бұл сұрау әлі де критиклерге тыныш бермес, қозғап тұрар, ізлеуге шақырар. Тек мұны басқа халқылардың бір туыл, неші язушылары ақында да монографиялар язылып шыққанды, өзім сол ақсақал айтулы ясларға үлгі болып тұрған әдем ақынды сөлігі дейін бір йоғары дережелі кітап язылманы, өкінішті туыл, ұят. Ама Сөйін ағай бұзатларды яшауда еңді мәнелі деп саналмайды. Күшім бар заманды етіп, язып, айтып қалайым деп шалысады. Ноғай ішінде Сөйін Капаевтың атын білмеген, оға сый бермеген әдем табылмас еште. Ятлаулары ерға айланып, айтқан сөзі қанатлы сөз болып, бақтысы халықтың көз алдында болып яшайды Сөйін ағай. Ем бүгін 65 ясына толғанда да, өзін қарт деп санамай, яшауға еңілмей, әлі де көп еллер бізді өзінің қанатлы сөзімен сұқландырсын сақаман язушы. Өзінің заманына, өзінің халқына Сөйін Капаев ноғайдың намысы болды. Ол бүгін язушыларды, өнершілік пен кәр шеккен әдемлерді біріктіріп, оларға насихат сөзін айтып тұрған. Ем бізді де келейік несілер, олар Сөйін Капаевты көрген,
оның вақтында яшаған әдемлер деп ескерейік боларлар. Жазушы тарихта өз ызын қалдырады. Суын Капаевтың еткен іс ақында өз ойыман бөлсөді тарих ілмілерінің кандидаты Рамазан Керейтов. Біз сейірлі тарихлы заманда яшаймыз. Яшау көз алдында басқа болады. Игілікке ме, қиынлыққа ма? Заман көрсетер. Не көрген, не көрмеген халқар. Біреулер байымаға шалысадылар, бәрі затты артқа таслап. Басқалар яшаудың артқа бұрылғанын қарап, қолға ұстырып тұрадылар. Үшіншілер басқа артуды алдыға бардырмаға шалысадылар. Ал біл, қайсысы тура етеді, қайсысы терістікке барады. Ама ар заманда ақылдың, оны білдірген сөздің бағасы ойтылмаған. Өмірлерді бірі-бірімен тізіп, біріктіретаған ол сөз, ақыл. Оны ойланып шығаратағанлар, шайырлер, язушылар. Ерманшы өмірді Ноғай халқында талай язушы шайыр болдылар. Заман өзі көрсетер, олардың қайсысы календар язушы шайыр болған, қайсысы халқына алал болып, язып, оның материалық ем үш дүниясын тазалай көрсеткенін. Сөйлегі күнлерді 70 ясларына келе атырғанда үшінімін ме, өтірікпен ме? Язушылар бірігуіне кіргенлер болып, мен Ноғай язушы деп жүргенлерді де көре тұрамыз. Ама халқ, заман, айтарлар, кім язушы, кім язушы туыл. Мен язушы дегенмен, язушы болатағанлар көп, ама болмайды да. Ерманшы өмірді Ноғай әдебиятында белсінлі ызды, сосы күнлерді 65 еллық мерекесін белгілейтаған язушымыз, Қапай Имамәлідің ұлы Сүйін қалдырғанына шектенмеймін. Оның яратушылығы ақында әдебиет, тіл тергеушілер өз ойларын айтқандар ем айтаяқлар. Мен сыйлы жазушымызды сосы күнімен құтлап, алдыда көп игі жылдар сағынып, Сүйін ағайдың жазғандары ақында бір-екі ауыз сөз айтқым келеді. Бүтін де этнографиялық көріністері ақында. Язушыдың хабары болсын, повесті болсын, романы болсын, көз алдыңға Ноғайдың яшау тұрмысын келтіреді. Бөтін дүмаға үлкөр повесті ярайды. Онда бесік той, шаш кетеру, ем басқа әдетлер. Алып қарияқ Бекболат романын. Мұнда Ноғайдың ерманшы өмірдің басында яшаған яшау тұрмысы, үйлері, үй тұрманлар, қыз алу той, Саван той, ем басқа әдет тойлар. Бұз атларды мен неге тегістеймен? Оның манесі, язушы халқының яшауын тек біліп қалмай, оны шебер тілмен көргістіп біледі. Ем ол зат тек қара сөзбен язғанда туыл, ятлауларында да, поэмаларында да бар. Міне оның Наурыз келді, Саван той, Алалай ятлаулары. Алалай ятлауларына бір-екі сабақты келтірейім. О, алалай, алалай, атайлар айтқан алалай, аңына ердім зауқланып, естім оны балалай. Арбада Ноғай янтайып, алалай шалды ежумен, алалай айтып күнлері кеттілер ағып кезумен. Бәлі ұлыслар, сонымен бізім бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз.